Құрметті азаматтар, жаңа түрдегі есірткі қаупінің тез таралуымен жастарды заңсыз есірткі айналымына таратуда цифрлық арналардың қолданылуына байланысты біз қоғам ретінде балаларымызды, жақындарымызды және еліміздің болашағын қорғау үшін күшімізді біріктіруіміз қажет. Есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл комитеті есірткі қылмыстарын, әсіресе кәмелетке толмағандарды тарту жағдайларын анықтау, жолын кесу және алдын алу бағытында барлық күш жігерін салып жүргізуде. Алайда бұл мәселені тек құқық қорғау органдарының күшімен шешу мүмкін емес. Сіздерді бей-жай қалмауға шақырамыз. Балалар мен жасөспірімдердің мінез құлқындағы өзгерістерге назар аударыңыздар. Заңсыз сату бойынша күдік тудыратын интернет ресурстарға, граффити мен кодтары бар жарнамаларға мән беріңіздер. Біз әр өңір бойынша кері байланыс үшін байланыс нөмірлерін қалдырамыз. Сіз маңызды ақпаратты анонимді және қауіпсіз түрде жеткізе аласыз. Бұл ақпарат қылмыстардың алдын алуға немесе біреудің өмірін құтқаруға көмектесуі мүмкін. Кәмелетке толмағандарды есірткі ортасына тартуды азайту бәрімізге ортақ міндет. Бей-жай қалмай, белсенділік танытқан әр азаматқа алғыс білдіреміз.